Тақырыпты одан әрі жалғастырсақ, дәл қазір бізбен тікелей байланысқа Нұрғожаев Болат Шолтайұлы шықпақшы, яғни қолданбалы қырына биология маманым. Қазақстан Республикасы аумағындағы уақыт мәселелері бойынша есепке алу жөніндегі ведомстволық топтың мүшесі. Болат Шолтайұлы, қайырлы күн, менің даусым естіліп тұр ма сізге? Саламатсыз, естіліп тұр. Иә, бүгінгі күннің тағы бір өзекті мәселесі бұл Қазақстандағы уақыт белдеуіне байланысты болып тұр. Яғни үкімет отырысында сауда және интеграция министрі сағат белдеуінің экономикалық тұрғыдан орынды екенін алға тартса, сарапшылар денсаулыққа пайдалы деген пікір білдіріп жатыр. Иә, өзіңіз маман ретінде бұған не дейсіз? Енді адам баласы жер бетінде жалпы барлық тіршілік иесі күннің атуымен, батуымен және оның ортасы, күннің ортасы уақыт өлшемімен бұрыннан атам заманнан өзі белгілі. Күн биік, көлеңке қысқа, яғни талтүс уақытпен өлшеніп келеді уақыт. Енді біз осыдан 1930 жылдары ауытқып кеткенбіз. Қазір енді көптеген адамдар осы уақытты қалай өлшеу керек дегенді, уақыт өлшемі деген не деген мәселеде шатасыңқырап жүр. Мен енді осы субъективті пікірмен көп жағдайда мынау кеше жақында энергия көп шығындалып жатыр деген бір хаттар жолдан петиция жасалды ғой жаңадан. Соның бір қате субъективті пікір екенін дәлелдеп берейін. Мына кеше жақында ғана Марат Бакулов деген азамат мынау 9-дан 6-ға дейін болатын жұмысты біз 8-ден 5-ке дейін өзгерттік. Сол кезде бізді ана мекеменің жарықтандыру шығыны көбейіп кетті деп айтты. Бірақ ол ешқандай негізге сәйкес келмейтіні, ол бұрынғы уақытпен 8-ден 6-ға дейінгі уақыт қазіргі уақытпен сол 8-ден 5-ке дейінгі уақыт болып есептеледі. Яғни ол жерде күн жылжып кеткен жоқ, ұзарған да жоқ, дәл сол уақытқа қайтадан көшті. Сондықтан ол жерде электр энергиясы бір үлкейіп кетуі, яғни шығыны артуы мүмкін емес жағдай ғой. Енді күн өзгерген жоқ қой. Сондықтан осындай бір қателіктермен біз қоғамда көптеген пікірлер болып жатыр, бірақ оны білу үшін уақыт деген өлшемі не, белдеулі уақыт деген не, жергілікті уақыт деген не, мынау жаңағы жазғы уақыт деген не, қысқы уақыт деген не, соның аспектілерін біліп барып үн қосқан дұрыс. Себебі көптеген шатасулар осы халықты да шатастырып жатырмыз. Біз дүрмекке еріп көптеген адамдар жаңағы дау дұрыс емес екен деген сияқты пікірлер қосып жатыр, бірақ оның бәрі субъективті пікірлер. Ал объективті жаңағы ғылымның мойындалған қазіргі кезде осы табиғи уақытқа сәйкес өмір сүру адам өмірінің физиологиясына да барлық жағынан да қатысты екенін анықталып отыр қазіргі кезде көптеген зерттеулермен. Соның ішінде соңғы 4 жылда көбейіп кетті бұл зерттеулер. Оның себептері бар. Иә, бұл шешім енді барынша ғылымға негізделген деп жатыр ғой. Әрине, барлық мамандар, сарапшыларды тыңдасақ, барлығы да енді денсаулыққа ешқандай зиян келмейді бұл уақыт деп өздерінің пікірін білдіріп жатыр ғой. Егер уақыт белдеуін өзгерткен жағдайда адам денсаулығы мен өмір сүру сапасына ол қалай әсер етуі мүмкін? Енді өйткені оң пікір дұрыс пікірін айтып жатыр, өзіңіз де жаңа айтып жатырсыз, дұрыс емес бұл пікір, мен келіспеймін, яғни ешқандай да өзгеріс жоқ күннің шығуында, ерте кеш деп батуында. Ал енді оның барлығын енді дәлелдеу керек қой, барынша халыққа түсіндіріп айтып беру керек сияқты. Иә, енді кез келген адам мына табиғатпен сәйкестік, ол ғалым болмаса да табиғатпен сәйкестік адам болу баласына зиян тиюі мүмкін деп айта алмайды. Себебі табиғаттың бізде бір бөлігі есебінде бізге табиғаттың уақытымен сәйкестік зиян тигізуі мүмкін емес. Екіншіден мынау балалар, әсіресе өзіңіз білесіз, бұрынғы уақытпен балалар тас қараңғыда сабаққа баратын тұғын, қараңғыда қайтатын тұғын. Қазіргі уақытпен жарықта барады, қараңғыда қайтады, бірақ кешкісінге қауіпі болғанмен азанғы балалардың қауіпі бар, мынау қоғамдық қауіп, және оның денсаулығына үлкен салдарларға соқтырады. Мына таңның атуынан бұрын тұрған мына тез ұйқы фазасы деген бар, соның есебінен балаларымыз ұйқысын жойған ол үлкен мына денсаулығына зиян келтіреді. Сондықтан кез келген ата ана тіптен баласы түстен кейін оқитын болса да осы мәселені қолдау керек. Себебі біз қоғамдық ортада балалардың ахуалын, мына мінез құлық өзгерісін, оң өзгеріспен бұл үлкен келешек жақсы эффект береді. Және мына көп адамдар айтады, міне бүгін сағатты өзгерттік, ертеңіне неге аурудың бәрі жоқ болып кетпеді пәлен түген деген сияқты. Ол дұрыс емес пікір. Өйткені бұл мынау декреттік уақыттың десинхронозданып болатын аурулардың қауіптілігі сонда, ол көбіне мына адам өмір бойы
емге, яумасы мүгедектікке таңып қалатын диабет, онкологиялық аурулар, басқа да жүрек қан тамырлар ауру сияқты үлкен, және де ол аурулар мына гендік бейімдікке, кейінгі ұрпаққа гендік бейімдікке өтетін аурулар болып табылады. Сондықтан бұл ұзақ мерзім перспективада несін беретін сөзсіз. Енді көп адамдар мынау бейімделе алмай жатқандар бар. Жаңағы жұмыстарын 8-ге жұмыстаса да кешкісін бұрын уақытпен кештеу жатамыз. Жалпы адам баласының оң әсер беру үшін кешкісін қараңғы азан таңғы уақытта жарық болғаны маңызды. Өйткені біз күндіз тіршілік иесі болғандықтан күндіз азанғы таң жарығымен активтілігіміз артатын кездер. Міне соның бәрін синхронизация жасайтын биологиялық ритмдер болып табылады. Біздің организміміздегі көптеген процестер, мына гормоналдық баланс, метаболикалық процестер бәрін басқаратын биоритмдер. Міне сол биоритмдер әлеуметтік уақытымыз біздің күн уақытымен сәйкес болған уақытта биоритмдердің организм ішінде бір-бірімен сәйкестігі дұрыс жүреді. Мысалға кешкісін біз сергек болып жүрсек, асқазан күндізгі асты өңдеп, оны энергияға айналатын кезде біз артық жүктеме саламыз. Ол кейін жаңағы семіздікке соқтырады, ол семіздік екінші типтегі диабетке соқтыру қаупі артады мысалы. Сондай факторлар эндогендік биоритмдер адам ішінде асқазан ішек жолдарында өзінің биоритмдері бар. Міне сол процестердің бәрі сәйкес жүреді. Тек қана табиғат уақытымен, мына белдеулі уақытпен ғана. Яғни нәтиже уақытпен келеді дейсіз ғой. Иә, уақытпен бұның ұзақ мерзімді, қысқа мерзімді эффектілері бар. Соның ішінде ұзақ мерзімді эффектілері үлкен болады. Мысалға көршілес мемлекет Өзбекстанды қараңыз. Өзбекстанда бізге келген гастарбайтерлердің өздері, жас жігіттер мысалға сырттай артық салмақ жоқ, азанмен таңертеңмен ерте тұрып алып жұмысын бастайды. Өзбекстанның уақытын қараңыз. Кеше ғана бір зерттеу болды мысалға, тестостерон деңгейінен Өзбекстан әлемде бірінші орынға шығып тұр 731 фактормен. Ал Қазақстан 87 мемлекеттің ішінде ең соңғы 3-ші орында тұр. Онда жазады, мынау көптеген эндокриндік нарушениелер біздің Қазақстанда бар деген. Соның бірі осы уақыт өлшемі. Тағы бір айтатын, осы жерде өзіңіз секілді маман, яғни медицина маманы болу керек, адамның қартаюына да жол бермейді. Дәл қазіргі уақыт белдеуі деп өзінің пікірін білдірген екен. Енді біз қазір мына денсаулыққа пайдасы тигізетін әсер жайында айтып жатырмыз ғой. Ал мына жоғарыда біз өзіміз айтып өткендей, кеңес кезеңінде осы елдің экономикасы жаңағы дұрыс қою мақсатында уақыт белдеуі 8 рет өзгерген екен. Ал жаңағы өзіміз айтпақшы, бұл да біздің экономикалық тұрғыдан дәл қазіргі уақыт белдеуі орынды болып табылады деп өзінің пікірін білдірген. Сіз оған не дейсіз? Бұл ретте енді баста өзі мына жазғы уақыт деген уақытша сезондық жазғы уақыт бар, және біздің кешегі уақытқа дейін өмір сүріп келген мына шығыс облыстардың үнемі жазғы уақыт болып табылады. Енді осы жазғы уақыт баста өзі энергия үнемдеу үшін енгізілгенмен, оны мынау соғыстар кезінде де енгізген, бірінші екінші дүниежүзілік соғыстың кезінде де Гитлер мен Сталин енгізген жағдайлар бар. Бұл мәселеде жүз жылда қай бағынан қай жағынан оң ықпалын береді. Иә, 100 жылда энергия үнемделетін дәлелденбеген. Бірақ адамдардың еңбек өнімділігі, активтілігі, денсаулығы, оның бәрі экономикаға әсер ететін нәрсе ғой. Сондықтан мына популяциялық жағдайда біз кері кетіп қалдық десек болады. Уақыттан озам деп өмірден ерте озып жатқан жағдайымыз бар, және еңбек мынау ойлау, шешім қабылдау деген функцияларға әсер етеді жаңағы нелер. Иә, айналып келгенде барлығы бір-бірімен тығыз байланысты дейсіз ғой, денсаулықпен. Жақсы, енді егер осы жалпы уақыт белдеуін қайта қарау барысында қандай ғылыми зерттеулер мен есептер ескеріледі? Енді бұл жерде бірінші мынау хронобиология ғылымы өзі сол мынау аспан әлеміндегі құбылыстарды, табиғаттағы ырғақты процестерді адам организміндегі ырғақты процестермен байланыстыра зерттейтін ғылым. Біріне бірі ол әсері бар нәрселер. Сонымен қатар медициналық өзі кезінде Ханиса Сәтбаева апамыз айтып кеткен, бүгінгі медицинаның болашағы сау адамның гигиенасы мен профилактикалық жағдайын жасау. Осы ретте барлық медициналық шешімдер тек қана беретіндер ескеріліп шешілу керек деп 1995 жылы адам физиологиясы деген оқулығында жазып кеткен. Міне осы медицина, осы мәселелер ескеру керек. Бұл біз жөнінде ұсыныс бердік үкіметке, бірнеше бағытта зерттеулер жүргізу керек. Тіптен мына ем беру уақыты, біз бір дәрі дәрмекпен адамды емдейтіннің әр дәрінің өзінің емдік уақыты бар.
егер оны рецепторлар қабылдамайтын уақытында бермесек, мысалға біз 8-де береміз дейміз, бірақ жылжып кеткен уақытпен біз оны 6-да, я болмаса 5-те беріп жатырмыз. Рецепторлар дайын емес уақытта кейбір дәрі-дәрмектердің тіптен кері әсері болады деген жағдайлар ол біздің академик Төлеухановтың да еңбектерінде бар. Кезінде осы онкология зерттеуде мынау Андасбек Құраласов деген ағамыз өмірден өтіп кетті, бірақ көптеген ғылыми зерттеулер жасаған, бірақ өкінішке орай ол әлемдік ғылымда танылмаған. Оны бірақ онколог ғалымдар, әлемдік деңгейдегі ғалымдар айтып жүр. Бірінші светотерапия мен онкологияны емдеуді ойлап шығарған ғалымдар. Жақсы, яғни осы Қазақстандағы өзіміздің еліміздегі дәл қазіргі уақыт белдеуін өзіңіз осы саланың маманы ретінде дұрыс деп қолдайсыз ғой. Иә, себебі 75-ші меридианда Балқаш пен Екібастұзда қазір талтүс уақыты. 5-ші сағаттық белдеудің ортаңғы меридианы. Жақсы. Рахмет, уақытыңызды бөліп біздің сұрақтарымызға жауап беріп жатырсыз. Өзіңізді тағы бір таныстырып өтейін. Қолданбалы ғана биология маманы, Қазақстан Республикасы аумағындағы уақыт мәселелері бойынша есепке алу жөніндегі ведомствоаралық топтың мүшесі Нұрқожаев Болат Жолтайұлы. Сау болыңыз, аман болыңыз. Сау болыңыз, аман болыңыз.